Сабақтың тақырыбы волейбол ойынының ережесі. Сабақтың мақсаты волейбол ойындарының ережесін үйренеді. Волейбол ойындарын үйрету барысында оқушылардың икемділікке, ептілікке, шапшаңдыққа секілді дене сапаларын дамытады. Ойын кезіндегі қозғалыс үйлесімділік дамытуға талпынады. Қозғалмалы ойындар волейбол элементтерін жетілдіреді. Командада жұмыс істеу дағдыларын және көшбасшылық болу дағдыларын дамытуға септігін тигізеді. Волейбол ойыны тік төртбұрышты, ұзындығы 18 метр, ені 9 метр алаңда өткізіледі. Дәл ортасынан тор керілген. Тордың биіктігі ерлерде 2 метр 43 сантиметр, ал қыздарда 2 метр 24 сантиметр. Ойын кезінде әр командада 6 ойыншыдан ойнайды. Алаңда 6 аймаққа бөлінген. Ойынға қосу мүмкіндік ұпай алаңға командаға беріледі. Доп қабылдаушы команда ұпай алса, ойыншылары сағат тілі бойынша орын ауыстырады. Ойын мақсаты қарсылас алаңына доп түсіріп ұпай жинау. Ойыншылар алдыңғы және артқы шеп болып бөлінеді. Алдыңғы шабуылшы шептегілер 2, 3, 4 аймақтар. Алдыңғы арттағы шептегілер 1, 5, 6 зоналар. Тіпті ойынға қосу кезінде артқы шептегі ойыншылар алдыңғы шептегі сәйкесінше 1, 2-ден, 6, 3-ден, 5, 4-тегі аймақта ойыншының алдыңғы шықпау тиіс. Тіпті ойынға қосылғаннан кейін ойыншылар еркін алаңда орын ауыстыра алады. Алаңда орын ауыстырған кезде екінші аймақта бірінші аймаққа ауысқан ойыншы допты ойынға қосады. Доп ойынға артқы шептен кейінгі доп қосуға аймағына беріледі. Ойынға қосылған допқа тор үстінен бірден тосқауыл қоюға болмайды. Барлық ойыншылар доп қабылдай алады. Дегенмен көбіне допты 1, 6, 5 зонада тұрған ойыншылар қабылдайды. Бір команда доп қарсы бетке өткенше 3 рет жанаса алады. Бір ойыншыға допқа 2 рет жанасуға болмайды. Бірінші әдіс қабылдау. Екінші әдіс допты әуелетіп көтеріп беру. Үшінші әдіс шабуыл соққысы. Барлық шабуыл әдістері тек өз алаң бетінде орындалады. Артқы шептегі ойыншылар допты екінші сызық алаңына ғана секіріп соққы жасай алады. Қабылдаушы командадан келген допты ойыншы тордан өткізбей тосқауыл қоя алады. Тосқауыл 1 немесе 2-3 адамды құралады. Тосқауыл тек алдыңғы шабуылшы шеп қана қоя алады. Допты кез келген дене мүшесімен қабылдауға болады. Тек қысып алып немесе ұстап алып лақтыруға болмайды. Допты ойынға қосқан команда ұпай алса, орын ауыстырмай жалғаса береді. Егер қабылдаушы команда ұпай алса, ойыншылар орын ауыстырып, барлық допты ойынға қосады. Ойын барысында команданың қосалқы ойыншылары, бапкері, көмекшісі, дәрігері, тиесілі алаңға жиегінде тұрады. Бір партияда әр команда 6 рет ойыншыға алмастыра алады. Әр командада либеро ойыншысы қорғаныста ойнайды. Партияда 25 ұпайға бірінші жеткен команда жеңіске жетеді. Егер есеп 24-24 болса, 2 ұпай алған ұзаған команда жеңіске жетеді. Ойында 3 партия жеңіске жеткен команда ұтады. Егер партия бойынша есеп 2-2 болса, 5-ші партия 15-ке дейін жалғасады. Ендеше оқушылар, әлемнің үздік волейбол ойыншыларына кезек берейік.